зейнетақы қорында қаражаттың егер бөлініп жатса экономикаға қанша пайызы берілу керек кәсіпкерлерге, қалай ойлайсыздар? Бұл енді тікелей жаңағы ұлттық банктің құзыретінің анализіне байланысты қаншалықты беру керек, бірақ ішкі кәсіпкерлер қанша бөлінсе де ала береді ғой, бір сондай өзінің бір заңдылығы бар. Ол тікелей біз енді күтеміз Келімбетов мырзадан, ұлттық банктен құзыретті орындардан жаңағы 5 триллионның қаншасы берілетіндігі, қалай берілетіндігі және қалай жұмсалатындығы. Менің ойымша қазіргі таңда бұл сұрақ жауабы 10-15% құрайды деп айтуға болады. Себебі айтып отырмыз ғой, жеке инвестициялық компаниялар бар, олар да осы зейнетақы қорға көздерін салып отыр. Себебі бұл деген жаға тиімді пайдалы ақша ғой. Бұны неге өз пайдасына үйлестіріп тағы да бір қор жинап алмауға? Сондықтан тағы да айтып кетейін, бұл жерде ұлттық банктің қазіргі таңда өзінің бір ұсыныстары бар. Екінші деңгейдегі банктерге салым ретінде салып қойса, немесе жаға несиелендіру. Бірақ та несиелендірудің де өзі бір шарттары бар. Менің ойымша бұл жерде тікелей екінші деңгейдегі банктерге салым ретінде береді деп ойлап отырмын. Бұл екінші деңгейлі банктерге тағы мемлекеттік қолдау болып отыр ғой. Әрине қолдау отыр. Онда басқа мақсат айтып отыр ғой. Екінші деңгейдегі банктерді қаржыландыру, несиелендіру, себебі олар өздерінің емес, жаға экономикадағы жұмыс жасайтын өнеркәсіп орындарды қаржыландыру керек, және жилищное строительство дейді ғой. Сол салада да жұмыс одан ары тоқтап қалмай даму керек екен. Мақсат осы, иә. Екінші деңгейлі банктер деп жатырмыз. Олар осы мемлекеттік қолда, ұлттық қордан бөлінетін қаражатқа, немесе анау халықтың ақшасына, зейнетақы қаражатына иек артып әбден үйренген сияқты. Олар неге өздігінше қимылдамайды? Оларға қазір көптеген кәсіпкерлер тарапынан арыз шағым өте көп. Біз сұраған соманы бермейді. Оның есебінде пайыздық мөлшерлемесі өте жоғары. Құжаттар деп қаншама құжаттың тізімін береді. Бұл бизнеске сол себепті де ешқандай экономика, ешқандай пайда болмай отыр банктерден. Банктерден бұл өкінішке орай біздің ішкі экономикалық құрылымға байланысты. Қазір таңда мынау басқа еуропалық мемлекеттермен салыстыратын болсақ, яғни мемлекеттік қаражат бөлудің 2-3 кем дегенде варианты бар. Бірінші варианты жаңағы екінші деңгейлі банктер арқылы, екінші жаңағы қорлар арқылы, үшіншісі фондтар арқылы. Фондтардың өздері бөлінеді. Мысалы жергілікті аймаққа байланысты, мысалы агрофинанс бар бізде, сол неге сол құралдармен жұмыс істемеске. Әр өзінің белгілі бір салада, мысалы Еуропа мемлекетінің әр белгіленген бір салада, құрылыс саласын болсын, қызмет көрсету саласы болсын, сол салаларда өздерінің бір қаржы ұйымдары бар. Яғни банктерге, екінші деңгейлі банктерге негізгі бәсекелес ретінде. Екінші деңгейлі ойақтың екінші деңгейлі банктерлі жаңағы шағын және орта бизнеске қаржыландыру арқылы өздерінің пайдаларын табады. А бізде екінші деңгейлі банктер көп бөлшегін жеке тұлғаларға кредит беру, несие беру арқылы табады. Бұның айырмашылықтары осыдан. Одан кейін бізде қазір таңда ішкі жүйеде құрастырып отқан бұл екінші деңгейлі банктерге бәсекелестіктердің жоқтығынан. Яғни бізде оны бірінші себеппен түсіндіруге болады, өйткені біздің экономикамыз кішкентай, аумағы кішкентай, 17 миллион халық тұрады. Ол жерде жаңағы бізге білетін қазір 30-дан астам банк бұл қызметпен не істеп жатыр да, орындап жатыр. Бірақ алдағы уақытта мемлекеттің тарапынан болатын болса, жеке ұлттық компаниялардың болатын болса, өздерінің қаржыландыру қорлары құрылу керек, және сол жүйелер арқылы жүзеге асырылу керек. Ал әзіргі уақытта бұл банктер, екінші деңгейлі банктер бөлініп отырған қаражаттардың сомасы енді банктер шешіп отыр да, өйткені ол ішкі өзінің банктің құжаты. Тек қана мемлекет жаңағы сен осындай кәсіпкерлерге 7% бересің деген шарт қойылады, бірақ ішкі шарттың ішіндегі жаңағыдай келісімшартта банктер өздері өзгерту құқығы бар. Нақты бір концепция жоқ та. Иә, осы негізі банктерге жаңағы депозитке біздің зейнетақы қорында қаражат салынды емес па 5-10 жылға? Бұл неге бұлар экономика? 15 жылға дейін салынған. Иә, ал неге сол қаражат тек банктің жеке табысына, өзің айтып жеке тұлғаларды ғана несиелеуге жіберіліп жатыр ма? Сонда неге экономиканы қаржы? Жоқ, бір ерекшелігі қазіргі таңда мемлекет өзінің берген қаражатын, шағын және орта бизнеске бөлген қаражатын, бұл тек қана шағын және орта бизнеске ғана бөлініп жатыр. Бұл бөлінген ақша банктің меншігінде, қорында тұрады. Бірақ банк оны басқа жеке тұлғаларға кредит беріп, несие беруге құқығы жоқ. Тек қана шағын және орта бизнес субъектілерімен ғана жұмыс істеуі бар.
Бірақ со шағын және орта бизнесінің субъектілерін тікелей таңдау банктің құзыретінде тұр. Мемлекеттің немесе өкінішке орай. Мен жаңа осы ақпараттарға несе нарығындағы цифрларға тоқтала кетейін. Егер жаңа айтамыз, теңгемен берілетін несиелер 7-3% құрайды. Ал жеке тұлғаларға теңгемен берілетін кредиттер 36% құрайды. Сондықтан айтып отырмыз ғой, екінші деңгейдегі банктер несиелендіру бағдарлама саясында біріншіден жаңа торговляны несиелендіреді, сауда саттық орындарды 20%-мен несиелендіреді. Ал өнеркәсіп орындарын болса 13% ғана несие беріп отыр. Ал құрылыс секторына қарайтын болсақ 8%, жаңа көлік саясында 4%. Ал сельское хозяйство десек, агросектор ол тек қана 5%-ді құрайды. Сондықтан өзіңіз қарап отырыңыз, жаңа 20%-ы саудық өндіріс орында емес, жаңа саудагерлерге 20 осы үлкен сауда үлкен портфельдерінен, жаңа кредит портфельдерінен сол 20%-ын. Сонда әр оның қайтымына сеніп отыр ғой банктер, қайтатынына. Менің ойымша, бұл жерде саудагерлер шыны керек көбісі кіші және орта бизнестің өкілдері. Бұл жерде жаңағы саудагерлерге бөлініп отқан себебі, саудагерлер ол ұзақ мерзімді жоба емес. Бір мемлекеттен алып келеді, екінші нарыққа кеп сатады. Ал жаңағы өндіріс орындары одан пайда табу үшін ұзақ мерзімді уақыт керек болады, яғни бір жылдан жоғары. Осы сендіктен пайыздық жаңағы нелері басқаша болып тұр. Және мемлекеттің тарапынан бір айта кетерлік жағдай, өндіріс саласы болсын, жаңағы біз айтып кеткен 13%-ді бөліп 7% мемлекет қазіргі таңда 7%-ға дейін қысқартып отыр. Жаңағы нақты өндіріс саласымен айналысатын секторларға, бірақ ол үшін жаңағы өзінің ішкі талаптары бар. Сол талаптарға сәйкесінше келсе, жаңағы мемлекет екінші деңгейлі банктер арқылы шағын және орта бизнес субъектілеріне ақша бөлініп отыр, жоспарланып отыр. Бұндай құралдар қазіргі таңда өкінішке орай бар, жұмыс істеп жатыр, белгілі бір нәтижесін беріп жатыр деп айтуға қазіргі таңда асығыстау болады. Өйткені біз білеміз, өндіріс саласына мынау күрделі процесс. Басқаша ой қабілеті, инновациялық жобалар көп. Одан кейін өндірілген тауардың жаңағы өткізу құралдары әзірге болса да толыққанды жетілмеген. Оны жетілдірсе, біз ойлайтын едік, бір 2020-ға дейін Қазақстан кем дегенде бір 15%-дан 20%-ға дейін ішкі өнімді қамтамасыз етуге дейін жоспар қойылуы тиіс. Осы қысқаша жауап беріп кетсеңіздер, бас банкер 2016 жылдан бастап зейнетақы активтерінің бір бөлігін басқарушы компанияға берілуі мүмкіндігін дәлелдеді. Бұның себебі неде? Бұл бізге неге? Енді айтып кетейік, бұл ұлттық банк болғаннан кейін бұл мемлекеттік тарапындағы құзырлы орган, ол жаңа кәсіби өзінің деңгейде неғұрлым жоғары болса да, бірақ та ол бұнымен айналыспайды. Сондықтан бұл кәсіби деңгейдегі айналысатын инвестициялық компанияларға, қорларға бұл ақшаны бөлу керек деп мен де өзім осыған қосыламын. Бірақ та тағы да айтып кетейік, бұл жерде егер ұлттық банк өзінің бір ережелерін тұрақты өзінің талаптарын қойса, осы мына жерде тек қана мемлекеттік бағалы қағаздар сатып алыңдар, немесе осындай көлемін басқа бір құралдарға жұмсаңдар деген жағдайда, менің ойымша бұл жерде әрине нәтижесі аз болады. Себебі бұл жерге жаға айтып отырмыз ғой, конкуренция. Сондықтан инвестициялық компаниялар неғұрлым жақсы жұмыс істесе, неғұрлым табыс көп алып келсе, соларға жаға бұл кәдімгідей тендер жарияланды деп отыр ғой. 4-5 компания, бұл тек қана қазақстандық емес, шетелдік компания да. Бірақ та шетелдік компания деген кезде біздің қазақстандықтар құлақтары дүрілдейді де, неге біз өзіміздің қазақстандық компанияларға сенбей, неге шетелдікке береміз? Ол ертең бүгін жұмыс істеп, ертең ақшамызды алып қашып кетсе не істейді дегендей сондай сауалдар туындайды. Иә, осы жерде бізге берілген уақыт енді аяқталып қалыпты. Бас банкердің бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының қаражатын экономикаға жұмсаймыз деген сөзінен
көпшілік секем алып қалған рас. Десе де ол 100% табыса келетін жобаларға салынады. Зейнетақының инвестициялық кірісі артады деген сеніммен бағдарламаны аяқтаймыз. Тағы да таныстырып өтейін, студияда қонақта болған тұрақты сарапшыларымыз қаржыгер Салтанат Абаева және экономист Мақсат Серәлі. Сіздерге көп-көп алғысымды айтамын. Ал құрметті көрермен, мен Алия Базарбайқызы, өздеріңізбен қоштасамын. Іскерлер уақытын көріп, еліміздегі экономикалық ахуалды бажайлай жүріңіздер. Теңгеміз тұрақты, еліміз қуатты болсын.